Италияның солтүстігінде толассыз жауған жаңбырдан су тасқыны мен лай көшкіні жүрді. Соның салдарына жергілікті инфрақұрылымға айтарлықтай зақым келді. Жолдар опырылып үйлерге су кірді. Бұдан бөлек топан су бірнеше көлікті ағызып әкеткен. Өзендердің тасуынан бірнеше елді мекенмен байланысты үзілді. Қазір құтқарушылар қауіпті аймақта қалып қойғандарды жаппай эвакуациялап жатыр. Ал көршілес Швейцарияда лай көшкінінен екі адам қаза болды. Тағы біреуі із-түссіз жоғалып кетті. Бұдан бөлек көпір құлап бірнеше нысанға зақым келген. Әзірге табиғи апаттан келген материалдық шығын көлемі белгісіз.